Akşi ауылы 30 жылдан бері ауыз суға жармай отыр. Шығыс Қазақстан облысының Аягөз ауданына қарасты бұл елді мекенде тіршілік нәрі халыққа тек 2 сағат қана беріледі. Осы кезде үлгергендері үлгереді, қалғаны арбамен көше аралауға мәжбүр. Жергілікті атқарушы билік өкілдері биыл жазда бұл мәселе шешімін табады деп сендірген. Алайда мердігер карантин шараларына байланысты жұмысты кешеуілдетіп жатқанын айтады. Осы облыстағы меншікті тілшіміз Болат Көгенайұлын тыңдайық. 800-ге жуық тұрғыны бар Ақши ауылында ауыз су 2 сағат қана беріледі. Өйткені осыдан 30 жыл бұрын су құбыры тартылғанда жобада олқылықтар болған. Су шығатын ұңғыма мен су жинайтын мұнараның арасы 2 шақырым. Яғни қашықта орналасқан сорғылардың 25 тонна су жинауға қауқары жетпей қалады. Ал төменде орналасқан 30 шақты үйге мүлдем құбыр тартылмаған. Құлықтан су ішеміз, құдығымыз енді тұзды. Tuzu degen endi jıldan jılğa köbeyip keledi. Qum da şıqıp ketti endi. Mına jerden endi özi nesi solay endi. Endi istemiz endi. Aytaw ümittenip otırmız. Keles jılğa qalmay berse eken dep ümittenip otırmız endi. 200-ge juq bala bilim alatın orta mektepte awız suudan tarıgıp otır. Munda 60 oquşı internatta turıp oquytın eskirsek, tirişlik närinin mağızı aytpasa da tüsünüktü. Suudı biz awız jerden keled. Ол 2 сағат қағат. Сонда біз интернаттың несіне мына аппараттарды қосқанбыз. Балалардың жылы суға жуыну үшін суды жинап алады, соны мотор арқылы. Содан кейін мына жерде 4 қол жуғыш қойғанбыз. Балалардың сол жерден қолын жуады. Асханаға да осындай аппарат қойылған. Барлығы су жиналып алады да, ол жерде де саяқ жуғанға сондайға пайдаланады. Шетін су сол жерден. Өткен жазда жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы арқылы жоба жасалып, қазынадан 10,5 миллион теңге бөлініпті. Ол бойынша төменгі ауылға құбырлар тартылып, сорғылар жаңадан орнатылуы тиіс болған. Осы мәселені шешу үшін су жинағыш мұнарадан жақын жерден, яғни 400 метр жерден тағы бір жаңа ұңғыма қазылып, 700 метр жерден таза су шығарылу көзделген. Дегенмен құрал жабдықтар толық келмегендіктен әлі бұл жоба жүзеге аспай тұр. Негізгі себептері карантин жүйесі бойынша мысалға суға су құбырлары басқа қаладан әкеу кішкене бөгеді. Сондықтан сосын және тағы айтатыны жұмысшылар саны да тест тапсыру сондай уақыт алатын жұмыстар көп болып қалды. Насос скважинаға электр желісі тартылған, су құбырлары тартылған. Ендігі сол мердігер компанияның өкілдерінің айтуы бойынша бір 10 күннің ішінде толықтай қосып су жібереміз деп. Халықтың осы талай кейінгі 30 жылдағы арманы орындалып, 24 сағаттық су беру тәртібіне көшеміз деп жоспарлап отырмыз. Ауылдағы тағы бір түйткіл интернет мәселесі. Студенттер осы кедергінің кесірінен қалада пәтер жалдап тұрып жатыр. Жергілікті атқарушы билік өкілдерінің айтуынша, бұл мәселеде жыл соңына дейін шешім табады. Болат Көгенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Аягөз ауданынан.